Шомылу маусымының басталғаны енді ғана. Алайда өңірде суға кету оқиғасы жиілеп тұр. Тек өткен аптада су айдындарында бір емес, бірнеше жазатайым жағдай тіркелді. Жаз басталғалы құтқарушылар суға батып бара жатқан 8 адамды арашылап қалған. Олардың 6-уы бала. Облыста Шалқар көліндегі отбасылық демалыс кезінде тілсі жаудың құрбанына айналған 9 жасар Савелийдің қазасы қабырғасын қайыстырмаған адам жоқ шығар сірі. 3 тәулікке жалғасқан іздестіру жұмыстары кезінде барша жерлестері балақайдың аман-есен табылып, ата-анасымен тезірек қауышуын тіледі. Өкінішке орай сенбі күні кешкісін көл жағасынан бүлдіршінің денесі табылды. Құтқарушылар балақай отырған үрмелі матрасты қатты жел ұшырып әкеткендіктен оқиға орнына тез арада жетіп үлгермегендерін айтады. По сообщению ребенок. Шалқар көлінде құтқарушылар бригадасы бар. Алайда оқиға орын алған кезде олар қарсы беттегі жағажайда кезекшілік атқарып жүрген, тез арада жетіп үлгермеген. Бұл биылғы шомылу маусымы басталғалы бері балалар суға батып кеткен екінші жағдай. Бұған дейін Ақжайық ауданында кәмелеттік жасқа толмаған бала суға кеткен болатын. Соңғы жағдайда балақай жүзу білмеген, үстінде кеудеше немесе қолға тағатын қорғаныс құралдары болмаған. Тілсі жау 25 маусым күні кешкісін қалалық саябақ аумағында Шаған өзеніне шомылған қос азаматтың да өміріне қауіп төндірді. Абырой болғанда суға батып бара жатқан ер адамдарды сол маңда патрульдеу жұмыстарын жүргізген құтқарушылар байқап қалып, жедел көмек көрсетті. Ал тағы бір оралдық азамат үшін кезекті суға шомылу қайғылы жағдаймен аяқталды. Құтқарушылар өзеннен аман алып шыққанымен жедел жәрдемде жан тапсырды. Созылмалы ауру бар адамдарға суға шомылу кезінде аса сақ болуды ескертеміз. Өйткені ыстық күнде салқын суға түсу денсаулыққа аса қауіпті болуы мүмкін. Қалалық саябақтық жағдайда шамамен 45-50 жастағы ер адам өзен суына шомылу кезінде халі күрт нашарлап суға бата бастаған. Жағажайға аман алып шыққанмен жедел жәрдем көлігінде қайтыс болды. Мамандар суға бату оқиғаларының гені арнай жабдықталмаған орындарда тіркелетін айтады. Алайда соңғы оқиғалар құтқарушылар бекітілген арнай аумақтардың да қауіпсіз емес екенін аңғартып отыр. Мұндайда сақтық шараларын қатаң ұстанудың, балаларды қараусыз қалдырмаудың, ішімдік ішкен күйі суға шомылмаудың, жедел көмекке жүгінудің маңызы орасан зор. Динар Жұмабекқызы, Алмас Айдетов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.